Сән ғой бұларғаш. Қайттан келек қамшы. Ешқайсысын алмаймын деп айтқанымды қосып беремін саған қазір. Қайтып кел, ё-моё. Мынаны қарасаң айтып отқанымды. Ата бабаң жолы қайсы келді деп? Ешқайсысын алмаймын деймін. Ешқайсысын алмаймын. Қайшы келетін жерде қайсысын аласың соны айт. Қайшы келетін жерде ешқайсысын алмаймын мен. Ай, бля. Сол дінді де істемей қоясың ба, сонда ата бабаң жолы қайсы келді деп? Ешқайсысын алмаймын деймін. Еш қайталап айтамын, ешқайсысын. Ешқайсысын алмаймын. Ай, бля. Нең бар еді. Адам деген айтқан сөзіңді айттым деп айтпайсың ба? Қайтып кел енді бері қарай. Ай, ой, не енді мынау? Не бұл енді? Ей, тұра тұршы. Ысқақ, сен сонда қазір өзіңнің позицияңды қолдай тұрған жоқ, сен айттың ғой, қоғамнан алмаймын. Мен адамдардың әрекеттері ол не спорланатын нәрсе. Қалай спорланатын нәрсе? Спорланатын жерде екі ортада тұрасың. Бір-біріне қайшы келмейтін жерлер, қайшы келетін адамдар, мәселелер бар. Несін аласың ол жерде? Жақсы, тоқта. Тұра тұр. Қара, бірақ Құранда араб сөзінде былай деп келеді. Арф пен әмірет ғұрыппен басқар, әдеп ғұрыппен басқар дейді. Жоқ, маған қайшы келетін жерде қайсысын аласың соны айт. Қайшы келетін жерде ешқайсысын алмаймын мен. Ешқайсысын алмаймын. Сол дінді де істемей қоясың ба, сонда ата бабаң жолы қайсы келді деп? Ешқайсысын алмаймын деймін. Ешқайсысын алмаймын. Ешқайсысын деген ол екеуінде деп айтқан жоқпын деп ақталмаса бар ғой, білмеймін басқа не айтады бұл жерде. Ешқайсысын алмаймын деген жерде мен екеуінде алмаймын деп айтқан жоқпын ғой деп сөйтіп айтады қазір. Немесе ешқайсысын алмаймын деген ол дінді алмаймын деген сөз емес қой дейтін шығар. Бля, енді білмеймін бар ғой, бет жоқ қой мынау. Қандай әңгіме айтады ол жерде? Қалай қашуға болады мынаданшы? Ешқайсысын алмаймын. Ешқайсысын деген сөздің тілдік мағынасына кірейік те. Ешқайсысын деген сөздің тілдік мағынасына кірейік. Неге әлерді әңгімен бұрмалап отырсың сен? Не болдың, Мұртат? Ысқақ, бағана неге сен ана әңгімені не істеп тұрсың? Қарасқақ, ана жерде нақты сенің аталарыңнан келген дінге қайшы келсе аласың ба дедім. Мен ешқайсысын алмаймын дедім. Дінді де алмайсың, дұрыс па? Дінге қайшы келетін дедің сен. Қайтадан тыңдайық ба? Ят жоқ екен сенде деші. 1 грамм ят жоқ. Маған қайшы келетін жерде қайсысын аласың соны айт. Қара. Қайшы келетін жерде ешқайсысын алмаймын мен. Әне? Сол дінді де істемей қоясың ба, сонда ата бабаң жолы қайсы келді деп? Ешқайсысын алмаймын деймін. Че там? Дінге қайшы келетін жерлерді мен алмаймын. Дінді де істемей қоясың ба деп едім. Дінге қайшы келетін жерін алмаймын дедім. Ят жоқ қой, бір намыстан 0, бля. Мынаны қарашы, тыңда. Екеуі бірге тұрады. Екеуі бір-біріне қайшы болса да бірге тұра ма? Екеуі бір-біріне қайшы келетін жерлері ол не спорланатын нәрсе. Қалай спорланатын нәрсе? Спорланатын жерде екі ортада тұрасың. Бір-біріне қайшы келмейтін жерлер, қайшы келетін адамдар, мәселелер бар. Несін аласың ол жерде? Жақсы, тоқта. Тұра тұр. Қара, бірақ Құранда араб сөзінде былай деп келеді. Арф пен әмірет ғұрыппен басқар дейді. Жоқ, маған қайшы келетін жерде қайсысын аласың соны айт. Қайшы келетін жерде ешқайсысын алмаймын мен. Болды ма? Естідің ба? Қайшы келетін жерде ешқайсысын алмаймын дедің, дұрыс па? Қайшы келетін жерін ешқайсысын алмаймын дедім. Әңгіме не туралы еді? Дін мен дәстүрдің қайшылығы туралы. Сен соңғы сөзін естідің ба? Дін мен дәстүрдің қайшылығы туралы әңгіме, дұрыс па? Қайшы келетін жерін алмаймын деп түбінде мен саған жауап бермін мықтылап. Дін мен дәстүрдің қайшы келетін жерлері туралы ма әңгіме? Мен қазір қандай сенімде жүрмін? Дін мен дәстүрдің қайшы келетін туралы болды ма? Енді бет жоқ сендерде. Қайшы келетін жерлерін алмаймын дедім. Діннің де, дұрыс па? Діннің де қайшы келетін жерлерін алмайсың ғой? Дінге Ысқақ, дінге деген сөз болған жоқ ол жерде. Қара, діннің шариғаттарына қайшы келетін ырымдар бар, олар спорный вопростар, Бірақ қайшы келетін нәрсе, біреусі қарама-қайшы келетін нәрсе. Қарама-қайшы келетін нәрсені мен алмаймын. Түртіп тұрып айттым.
Сен сонымен дін мен дәстүрің қайшы келген жерде қайсысын аласың? Мен саған айтып тұрмын, дінге қайшы келетін нәрселерді алмаймын. Дұрыс. Дін мен дәстүрің қайшы келсе, сен дінді аласың, дұрыс қой? Мәселе неде? Именно қайсысы? Ай, біле. Именно қайсысы? Дым бір грамм ұят намыс. 1 грамм ұят намыс деген жоқ бар ғой. Ё-майы. Бір арала не деген қандай адамсыңдар, ё-майы, вообще нөл. Мен адамдардың айтқанына жүгінетін шығармын, иә, бірақ жүгінбей ол не спорланлары ол мен адамдардың айтқанына жүгінетін шығармын, иә, бірақ жүгінбей ақ қой. Сенің моральды қайдан алатыныңды айтайын саған. Жоқ, сен моральды қайдан аласың, айтсайшы. Мен моральды екі жақтан да аламын. Екі жақтан айтса енді нақтысын. Я ата салтымыздан да аламын, және діннен де аламын. Жақсы, ата салтыңнан аласың, діннен аласың. Қайсысы басым тұрады? Екеуі бірге тұрады. Екеуі бірге тұрады дейді. Дін мен дәстүр бірге тұрады дейді. Екеуі бір-біріне қайшы болса бірге тұра ма? Екеуі бір-біріне қайшы келетін жерлері ол не спорланатын нәрсе. Нақты. Екеуі бір-біріне қайшы келетін жерлері спорный нәрсе дейді. Спорланатын жерде ол екі ортада тұрасың. Бір-біріне қайшы келмейтін жерлер, қайшы келетін ырымдар, иә, мәселелер бар, иә. Екеуіне қалай ұят жоқ, екеуі бір-біріне қайшы келетін жерлері туралы әңгіме болып тұр да? Иә. Несін аласың ол жерде? Жақсы, тоқта. Тұра тұр. Қара, бірақ Құранда араб сөзінде былай деп келеді. Арф пен әмірет ғұрыппен басқар, әдеп ғұрыппен басқар дейді. Жоқ, маған қайшы келетін жерде қайсысын аласың, соны айт. Қайшы келетін жерден ешқайсысын алмаймын мен. Сол дінді де істемей қоясың ба, сонда ата бабаның жолы қайсы келді деп? Ешқайсысын алмаймын деймін. Біз де ақымақпыз негізі, бұлардан бір мойындау күтіп жүрген, бұлар бір әділдік айтады ау дейді депші, әділ сөйлейді ау деп күтіп жүрген біз де ақымақ негізі. Біз де ақымақ бұлардан бір нәрсе күтіп жүрген. Көріп отқан адамдар енді өздері бір қорытынды шығаратын шығар. Ұят әңгіме ғой, ұят. Дым 1 грамм ұят намыс, бір әділдік деген қамағын ғой, ой. Сосын тағы не айтпадым деп еді бұл? Қоғамнан моральды, қоғамның әрекетін алмаймын дегенді айтпады, секірмеді ғой бағана. Сенің сөзің Құранға қайшы болса, қайсысын аласың? Міне. Біреу арабша кітапқа жазып әкеп берсе, сол дұрыс болады саған. Мына жерде де айтқаны бар жаңағы. Салдарына қарамаймын деген бар ғой. Салдарына қарамаймын деген жер бар. Мен айттым ғой бағана, сол жер бар. Жалпы қоғамда сен алып келе алмайсың, өйткені қоғамда мына жақ болса да, оған қарама-қайшы тарапта бар. Егер сен статистикаға сүйенейік, басым көпшілігі қай жақ деді десең, статистиканы шығарған адам жоқ, бірақ адамдар ол нәрсені енді Ерсұлтан, қара, енді мен саған стрелканы саған қарай айналдырам. Сен айттың ғой, салдарына байланысты емес деп, иә? Ненің? Жаңа тыйым салыну салдарына байланысты емес дедің ғой. Ол мен үшін. Нақты сұрақ қойып тұрмын ғой, естіп тұрсыңдар, иә? Арақтың тыйым салуы салдарына байланысты емес дейсің ғой деп айтсам, мен үшін дейді. Мен үшін солай дейді. Осы сөзіне секіріп кеткен жоқ па бағана? Мен өйтіп айтқан жоқпын деп. Салдарына қарайсың деп секіріп шыққан жоқ па сосын? Сенің сөзің Құранға қайшы болса, қайсысын аласың? Бұл жерде секірді. Бір минут бұрын ғана алаяқ қой таза. Обязательно моральға бағынбайтын немесе жаңа енді моральдың әрекетіне, қоғамның әрекетіне қарамайын деген талап. Мен сөзімді бұрмалама. Діндеріңе айналған. Мен сенің сөзіңді қайталайын, тоқта. Сен бүйтіп айттың. Арақтың себеп салдары болғаннан кейін дініміз оны көрмей тыйым салды дедің. Мына сөйлем қандай сөйлем? Жоқ, басым көпшілігі ол нәрсе қарастырылатын нәрселерде бар дедім мысалы. Мынау мен саған айтып отырмын, істеп жатқан нәрсесінен ал болды, істеп жатқан нәрсесінен. Жақсы, онда кетейік. Қазақ қоғамының басым көпшілігі алқаштар ма, соны айтшы маған. Жарайды, жақсы. Адамдар айту бойынша, мысалы қоғамда дүние үшін сыйласатқандар бар, ақша үшін. Адамдардың амалынан тұратын моральды алмаймын мен. Міне. Себебі бар ма оның?
сен маған поверь. Так, қараңдар, бағанағы адамдардың амалынан тұратын моральда мен алмаймын деген сөзін айттың ба айтпадың ба деп едім, айтпай қойып еді ғой. Енді тыңдаймыз. Міне сен то, что мен қазіргі қоғамдағы адамдардың амалынан моральды алмаймын мен. Қазіргі қоғамдағы адамдардың моралінен мен алмаймын дейді. Әрекетінен мен мораль алмаймын дейді. Бір әңгіменің ішінде осынша секіруге бола ма? Осынша секіруге бола ма? Қоғамдағы адамдардың моралін алмаймын? Адамдардың амалынан тұратын моральды алмаймын мен. Мына не дедің сосын? Неудоб. Жауап берейін ба? Кейбір адамдар оны дұрыс деп санайды. Түсінсейші, сөзінен де алуға да болады. Алмайсың сен, бітті.